Алла тағала әлемді жаратқан кезде белгілі бір мақсат бар, үйлесімділік бар дейікші бүткіл галактикада. Егер мына жеке мысалмен айтатын болсақ, бір ағылма ағаштың бар болуы алманың беру үшін, оның тамырымен жерден алатын нәрі, құнары, жапырағында болатын фотосинтезі, ауа, күннің сәулесі, су болсын, нәтижесінде бір алма береді. Оған да топырақ та, жарық та, бүткіл жаратылыс қызмет етіп алма шықты десек, қызмет ретінде, нәтиже ретінде алма ол да өз өзегіне мақсат емес. Ол да бір пайдалы болу үшін жаратылған да. Яғни бұл әлем сабақтастық. Өте әдемі бір тепе-теңдік те бар. Олай болса, бұл жаратылыс, алма болсын, хайуан болсын, бүткіл әлем болсын, адамзат үшін жаратылған. Оны да Құранда халифам дейді ғой Алла тағала. Олай болса, Алланың жердегі өкілі, Алла тағаланың жердегі халифасы, адамзат әлемнің еркесі десе болады. Ең керемет жаратылысы, бұл жаратылыстың мақсаты да адам, өйткені бүткіл әлем бізге бағындырылған. Енді осы логикадан жаратылыстың мақсаты не деген сұраққа жауап беруге тырысайық. Әрине, Құрандағы келтірілген аяттан сол мағынадан туындаймыз. Өйткені Құранда аят бар ғой. Жындар мен адамзатты құлшылық үшін, ғибадат үшін жараттым деген. Енді осы аяттың басқа жағынан жақындауға тырысайық. Әлемнің жаратылысы, адамзаттың бар болуы шүкіршілік үшін десек те дұрыс болады. Неліктен? Алла тағаланың бүткіл нығметтерін өзімізде сезініп, оның сәулесі болсын, денсаулығы болсын, берген ата-анасы болсын, енді Құрандағы аятымен айтпасақ, «Уайн таудду ниъматаллахи лан тухсуха» дейді ғой. Алла тағала нығметін санасыңдар, санына жетпейсіңдер дейді. Яғни сансыз бір нығметті өзімізде сезген кезде ішімізден бір разылық, бір сезім пайда болады. Бұның барлығы бос емес екеніне, Алла тағала бізге бергенін бір сеземізде тереңінен түйсініп, соның нәтижесінде іштен шыққан шүкіршілік. Бұл өмірдің мақсаты шүкіршілік. Олай болса, бүгінгі тақырыбымыз да шүкіршіліктің төңірегінде болады. Ал бұл шүкіршілік, өмірдің мақсаты дегеніміз, Құранда айтылған ғибадат үшін жаратылды дегенге қайшы келе ме? Қайшы келмейді. Егер біз ғибадаттың мағынасын тарылтатын болсақ, онда қайшы болып көрінеді. Алайда кім айтты ғибадат тек намаздан, ораздан тұрады деп? Ғибадат ол жаратылыс мақсатқа сай қолданылған әрбір нәрсені орнына дұрыс қойған болсақ, ол ғибадат болып саналады. Мысалы, Алла тағала бізге белгілі бір өмір берді. Өмірімізді мақсатына сай қолдансақ, ол да ғибадат. Баланы дұрыс тәрбиелеу, ол да бір ғибадат. Қалай болса да ғибадаттың ауқымы қайда кең. Енді бұны да хадистерден көруге болады. Омар радиллаху анху, яғни халифадан жеткен әсәр дейді ғой, шариғат әсәр. Енді сұрайды ғой, қанша уақыт ғибадат жасайсыңдар деп. 24 сағат дейді. Олай болса, ғибадат ол тек намаз бен оразамен шектелетін бір дүние емес. Шүкіршілік те ғибадаттардың арасындағы бір орны бар, бір мақамы бар. Шүкіршілік мақам деп айтамыз ғой. Ол бір сұлтаны десек болады. Ғибадаттың сұлтаны бір шүкіршілік. Олай болса, өмірдің мақсатын, жаратылу мақсаты шүкіршілік. Осы мағынада. Өйткені шүкіршілік ол асылында ғибадат. Енді осы ойдан жалғастырайық. Бірнеше тақырыпқа бөлейік. Біріншіден, Фатиха сүресінде жеткен «Алхамдулиллахи роббил аламин» деген аяттағы «Алхамд» деген не? Содан кейін екінші «Шүкру лилля» деген, Аллаға хамд болсын, Аллаға шүкір болсын деген бір екі логика бар Құранда. Хадистерде жалпы. Осының айырмашылығы неде? Бір, хамд негізінде бүткіл халық айтылады, бүткіл жағдайға айтылады. Өйткені арабша мынандай дұға бар: «Алхамдулиллахи аля кулли хал сивал куфри вад далал». Екі-ақ қана жағдайға хамд айтылмайды. Ол күпірлік және адасушылық. Қалған бүткіл жағдайға «Алхамдулилля» деп айтылады. То есть үйден шықпа жатып бір аяғымызды қайырып алсақ, «Алхамдулилля» деп айтамыз. Неғып? Өйткені біз бұл оқиғаны басымызға жіберген авторды танимыз, Алла тағаланы. Алла тағала ол оқиғаны себепсіз жібермегенін де білеміз. Өйткені нәтижесінде ол біздің қателігіміздің результат ретінде болуы мүмкін, немесе бар болған қателігіміздің кафараты форматында болуы мүмкін, немесе рухани деңгейде келесі уровеньға өту форматында болуы мүмкін. Нәтижесінде бұл аяқ қайыру процесіміз негізінде жаманшылық емес, асылында. Оның Алла тағала тарапынан бізге берілген бүткіл дүние жақсылық деп білетін болсақ, онда бүткіл оқиғаға біздің ойымызша жаман және де жақсы оқиғаның барлығына «Алхамдулилля» деп айтады екенбіз. Яғни «Алхамд» деген сөздің мағынасы ауқымырақ. Енді екінші сөз шүкір деген не? Шүкір ол Алла тағаладан берілген конкретный жақсы нығметтердің әсерін сезген кезде айтылатын дүниеде. Яғни шүкіршілік белгілі жаңағы аяқ қайырған оқиға шүкір айтылмайды.
шүкіршілік жақсы позитивта болған, біздің өмірімізде жақсы нәтиже беріп, жақсы әсер берген дүниеге шүкір деп айтамыз да. Олай болса шүкірдің мағынасы қолдану ауқымы делігді біраз тарлау хамдқа қарағанда. Алайда біздің мәдениетімізде де, қазақи бір мәдениетімізде екеуі де кеңінен қолданылған. Альхамдулилля немесе Аллаға шүкір дегенде ғой, екеуі де тең қолданылған. Қалай болса да шүкіршілік айту біздің негізгі мақсаттарымыздың бірі. Олай болса шүкіршілік пен хамдың айырмашылығы осындай. Келесі бір тақырып бар. Енді шүкіршіліктің көрініс табу түрлері десек болады. Мысалы, форматтары. Енді әке шешеге бір шүкір айту деген қалай болады? Әке шеше, мен сендерге разымын, рахмет деп айтасың ба? Ол форматта да болады. Алайда әрбір істің, әрбір нығметтің өзіне тән шүкір ету форматы болады. Түсіндірейін. Әке шешеге ең жақсы шүкіршілік ету олардың қажеттерін орындау. Егер қара шаңырақ болса, ауылда оның бір ремонтын істеп беру, олардың мұқтаждықтарын істеп беру, олардың бір сырқаттанған кезде емін көтеру, басқа да түрлі форматтары бар. Яғни әке шешеге шүкір білдіру ол бір рахмет форматында болмайды. Оларға бір илтифат форматында болады, оларға құрмет форматында болады, оларға деген әрдайым бала екенді мойындап алдыларында жүгіріп жүру форматында болады, әрдайым бір мейірімділік қанатын жаю форматында болады. Ал енді күйеуінің әйеліне шүкіршілігі бар, бала шағаның шүкіршілігі бар, нәтижесінде бұның барлығын жаратқан Алла тағалаға деген бір шүкіршіліктің форматы бар. Егер дүниеде енді мынандай дүние бар ғой, адам мән ләм яшкурин нәсі ләм яшкуруллах. Кімде-кім адамзатқа бір рахметін білдіре алмаса, ол Аллаға да бір ақиқи шүкіршілігін білдіре алмады деген сөз бар да. Олай болса, біз адами деңгейде бір-бірімізден көрген нәрсеге де рахмет айту ол мұсылманшылық философиясында бар дүниеде. Бір-бірімізге рахмет айталу. Ал енді ол рахмет қалай көрінеді? Мысалы, біз жұмыстамыз. Сенің маған, менің саған рахметім не? Осы жұмыс бабында екеуміздің ортасындағы болған байланыстың ақысын беріп максимально дұрыстеу. Бір-бірімізге рахметіміз осы да. Тура осылай. Әр адаммен қарым-қатынаста, бұл дүниеде болған қарым-қатынаста шүкіршіліктің форматтары әртүрлі болады. Енді бір асқа делік да, асқа ішкен тамаққа бір шүкір еткің келсе, ол қалай болады? Бір альхамдулилля деп айту болады, немесе сол астан алған энергиямен бір жақсы бір амалдар істеу мәселесінде болады. Ол бір астың шүкіршілігі. Бір тойып ап жата беру мәселесі емес, ол күпірлікке айналады. Яғни кәпір деген мағынада емес, яғни нығметті мойындамау деген мағынада күпірлік. Енді осы арада Аллаға шүкіршілік етудің түрі шығады. Аллаға шүкіршілік ету шариғатта 4 түрлі бар. Біріншісі шүкру қаули дейді. Сөз арқылы болған шүкіршілік. Шүкіршіліктің түрлері деген бір тақырып десек. Ол шүкір қаули, сөз арқылы болған шүкіршілік, альхамдулилля деп айту бірінші тұрады деген болсақ, басқа да ақиқатқа қолданылған сөздің барлығы шүкіршілік болады. Егер бала тәрбиесінде бір жақсы өнеге айтып жатса баланы, ол да сөз арқылы бір шүкіршілік. Алла сен маған сөйлеу қабілетін бердің. Мен сенің берген сөйлеу қабілетіңді дұрыс бағытта қолданып жатырмын. Баланы тәрбиелеу дұрыс па? Дұрыс. Олай болса, жақсылықта дұрыс бағытқа қолданылған сөздің барлығы сөз арқылы болған шүкіршілік болады екен да. Ол Құран оқуымыз, ол зікіріміз, ол туыстармен жақсы қарым-қатынас болуымыз, немесе күйеу әйел өзара бір серуендеп болсын бір жақсы әңгімелесулері өзара. Бұл барлығы сөз арқылы болған шүкіршіліктің ішінде келеді. Енді бұл альхамдулилля деп отыра беру деген сөз емес. Екіншісі шүкру фи'ли деген дүние бар. Ол іс арқылы болған шүкіршілік. Яғни бүткіл нығметті біз сеземіз, алайда ісімізбен көрсету дүниеміз бар ғой, өйткені денсаулықты да Алла берді. Бұл нығмет қой, денсаулық, ағзамыз, бұның да шүкіршілігін өтеу керек. Ал физикалық деңгейде сезетін нығметтерді физикалық деңгейде шүкіршілігін өтеу керекпіз. Оның басында тұрған біздің ғибадаттар. Намазымыз бар, оразамыз бар. Алайда тек онымен ғана шектемей, барша жақсылыққа ұмтылған іс әрекетіміз ол да іс арқылы болған шүкіршілікке жатады. Яғни то же самое баланы тәрбиелеу процесі ол да іс арқылы болған бір шүкіршілік. Алла тағала сен маған бір дене беріпсің, сен маған осындай бір нығмет беріпсің, мен осыны адал ас табу үшін қолданам десек, онда адал ас табу үшін қолданылған іс ол да іс арқылы көрінген шүкіршілік. Енді осы арада бір нюанс айтып кетейік, ол бөлек бір тақырып, тек кіргізгенде бір пайда бар. Әр нығмет шүкіршілікке айлану үшін ол нығмет ақиқатта қолданылу керек.
дұрыс бағытта қолданылу керек. Егер біреудің ақылды нығмет деп қабылдаймыз ғой. Егер ақылды теріс жолда қолдансақ, дұрысты теріс деп дәлелдеп, немесе бұрысты дұрыс деп дәлелдейтін жолда қолдансақ, онда ол нығмет емес. Ол проблемаға айланады. Ол шүкіршілікке келмейді. Шүкіршілік болу үшін біз сезген нығметтер, ол нығметтер дұрыс бағытта қолданылса ғана шүкір деген бір жеміс береді. Ал егер біздің бар нығметіміз, ақылымыз, денсаулығымыз, оны біз күнәға қолданған болсақ, онда шүкір деген жеміс бермейді. Онда күнә деген, проблем деген бір жеміс береді. Осы арада дұрыстап түсінейік. Алладан келген бүткіл нығметті нығмет деп түсініп, оның шүкіршілігі пайда болу үшін ол нығметтер ақиқат жолда қолданылу өте маңызды. Енді шүкіршіліктің үшінші түрі. Ол шүкру хали дейді. Бір состояние, хал. Біздің халымыз арқылы көрінетін шүкіршілік. Ол қалай болады? Шүкіршіліктің мақамына апаратын себептерді қарайтын болсақ, яғни шүкіршілік бір рухани деңгейде бір мақам десек, бір статус десек, оған апаратын себептердің бірі разылық. Олай болса, әрдайым Алланың бергеніне разы болу, және де жақсы көңіл күй. Оны терминді позитив деп айтса болады. Яғни бір түңіліп, әрдайым әр нәрсеге бір жамандап, теріс көңіл күймен жүру, ол шүкіршілік хал емес. Шүкіршіліктің халі позитивта болу. Алла бәрін берді, мен дұрыс қабылдадым. Алла мені осы берген нығметтерімді дұрыс бағытта қолдануға деген бір дұға етіп, сол бағытта өмір сүріп, жақсы көңіл күйде болу, ол Аллаға деген бір шүкіршіліктің халының көрінісі. Біз өзіміздің состояниямызбен мұсылманшылық бір шүкіршілік халы, ол негізі мұсылманның состояниясы. Біз осы состояниямызбен, халымызбен Аллаға бір разылығымызды көрсетеміз. Енді төртіншісін айтып кетейік. Ол шүкру фикри, пікір арқылы. Оны тафаккур десе болады. Алла берген ақыл деген нығметті дұрыс бағытта қолданып, оны ақиқатында қолданып, Алла берген нығметтерді сәл-пәл ойланатын болсақ, онда біз пікір ету арқылы Аллаға шүкір еткен боламыз. Қалай? Бізге берілген нығметтелік, бүгінгі таңғы асымыз, оның ішінде қандай ингредиенттер бар? Ол біздің дастарханымызға түсу үшін мыңдаған бір процестердің нәтижесі ғой. Сол мыңдаған процестердің нәтижесін Алла тағала бүгін маған нәсіп етті, осыған бір шүкір деп, оның несін ойлану, ол да шүкіршілік. Олай болса, осы төрт шүкіршіліктің түрінен Алла тағала хаққысын беруге нәсіп етсін баршаларымызға. Алла тағала жаратқаннан кейін нығметтерінің қадірін біліп, лайықты деңгейде шүкір ететін құлдардың қатарынан болуды нәсіп етсін.